қазір қанша мынау жазылып жатыр, айтылып жатыр, Құдайдың хикметін. Біз мысалы 4-5 жылдан бері мына ауа райының не болатынын, қандай сынақ болатынын айтып кетті, соның 70-80% ғана орындалған уақыт болды да. Соның өзінде ешкім селт еткен жоқ та. Сосын қазір осы мына қазан қараша айы, мысалы 1990 тып тыныш қойып отырмыз да, көрейік енді деп. Бұған неге? Біз қазір қанша Құдайдың хабарын осыдан 10 жыл бұрын айтқан бүгін орындалып жатыр. 10 жыл бұрынғы жазылып қойған, қазір ақтарса, бәрі сол келіп жатыр да. Бірақ сонда да ешкім жүрегі селт етпейді. Менің көрдің бе, біздің діліміз қатайып кеткен, жүрегім тас болған. Қазір тек қана біз анау осы өзіміздің бір білген нәрсеміз болды. Оны анау басқа мына мал сияқтымыз да. Малды бір қораға кіргізіп үйретсең, ол басқа қораға кірмейді. Ол бір жерге су атқан егатын болсаң, ол ана жағынан жақсы су тұрса да, оған бармайды. Сол ана лай суды барып ішеді. Біз сондай қазір малдық дәрежеге түскеніміз сондай. Біз енді оны біз ешқандай жаңағы сен ақсақалдың да оның бәрі әшейін нәрсе де. Дін деген кезде шошып кетеді да, ана масқапқа келіп тіреледі. Масқап халықты қазір қорқып діннен қашырып болды қазір. Өйткені жастар болмайтын болса, үлкендер қазір мешітке жоламайды. Үлкендер біздің қазір мына дінші жастарымыздан қорқады, сақалын неғып жүрген. Халық жалпы халық діннен жирендіріп болды. Тарихатшылар деген тіптен қазір олар да басталды. Бір адамға табынып алып, біздің ғана Құдай қып қойды да. Біздің бір ана ишанымыз, біздің дейміз, ол бәрінен биік деген. Дін ондай болмайды. Дін деген Құдайға әр адам өз жеке-жеке жол табу керек. Осының әділдік құратын жүйесі бар бізде. Қазір әлемге осыны таныстыратын бізде жүйесі бар. Біз қазір осы бүкіл қарыздан құтылып, әлемде ең озық, осындай өркениетті, ең осындай бай мемлекетке айналатын бізде мүмкіндік бар, өзімізде тұр. Қазақтың бұл рухани мүмкіндік бәрін. Сол сияқты қазір Қытай қазақтарының бәрі шырылдап жатыр. Оның бәрі неге? Бұрынғы сынақтары. Соны құтқаратын мүмкіндік осы қазақтар, ол Қытайлардың соғыс ашуы емес. Біз өзімізбен соғысасуымыз керек та. Өзіміздің әйелдеріміздің заң шығар етектерін жапса, халықтың денсаулығы 30%-ға түзеледі. Тек қана етекпенен. Жаулығын егерде тартатын болса, ол кезде халықтың несі 60-70%-ға дейін көтеріледі денсаулығы. Бір ғана етек пен жаулық, ар ұят пен мінекей. Көшеде бұрынғы совет үкіметіндегі неге әрбір ас жасайтын орындарда ана жалаңаш жүрмеу керек. Енді бұлардың бәрін не істейін енді? Бұлардың бәрі қазір біліміз азған соншама, бізде тек құралға ғана сенеміз, сондықтан біздерге тағы құрал керек өркениеттің. Жапониядан, анау Нигериядан адамның жаңа айналған өрісін өлшейтін, иісін өлшейтін, жарығын өлшейтін құралдар керек. Мінекей сен қанша сен киіне бер, сен қанша намаз оқи бер, сен керемет бола бер, неге біз соны өлшемейміз? Мысалы қазір мен айтамын, мені өлшеңдер. Мүмкін шынымен қателесіп жүрген шығармын. Мен ана тарихатшыларға бір кез айттым, өлшеңдер өрісімізді. Құрбанәлінің өрісін өлшесін, мен өрімді өлшесін жарығын. Оны шетелдің нелер атқарсын. Неге біз соған қаражат құймаймыз? Сонда айтсын, сол сияқты кез келген иманның өзінің мына өрісіне қарай, оның шынымен діні дұрыс па екен? Оның шынымен сөзі дұрыс па екен? Оның мына меңгерген имандылық қуаты өрістен оп-оңай аяқталады ғой. Иман қуады. Енді тағы бұнда Құранның несі бар? Құранның мына қасиеті, хикметі болу керек Алла Тағаланың. Бұл жерде қалай? Мен тағы айтам, қазір мынандай жағдай болады. Кез келген адамға жеті ата аруағы арқылы жаңа өрістен шығады да, соған дем шипап салуға болады. Мынандай жағдай болды. Кеше ғана бір хабар келді. Бір әйел айтады енді, мен дейді, осында бір балам бар еді, үйден шығып кетті, енді үйленеді деп жүргенде, соны бір мына қаскөйлер дейді, мына соны шақтап кетті дейді балам дейді. Балам қайтыс болды. Сонан дейді, енді қазір мен дейді, бармаған жерім жоқ дейді. Мешітке барым, ананы оқыдым, мынаны оқыдым, бірақ ана балам менің есімнен шықпайды дейді да. Мен білмеймін дейді, не істерім дейді. Мен қандай не оны ештемеге көнбейді дейді. Емшілердің бәрін аралап көрдім дейді. Сіз соған не бересіз дейді да? Мен оған не айттым? Құранды не қылдым да? Мінекей. Зікірдің хикметін. Құдай қаласа, бір жетте соның бір нәтижесі келе бастайды да. Енді тағы біреу шығады. Мен дейді, Беларусь маған айтады, мына ақша жинап жатырмыз дейді, бір ағайымыз, оның жүрегін Беларусияға барып ауыстыру керек 45 миллион дейді. 45 миллион теңге жиналу керек те, соның жинап жатыр. Мен оған ұсыныс жасадым. Саған 45 миллион не керек бар жинап? 450 мыңға жетпей ме десең, ол қалай дейді да? Сен мына біздің ата жол ордасына кел, соны бізге сырқат белгісін қояйық, соның амалдарын орында, сосын мына қамшымен өрісін тазартамыз, соны аруақтар соны салып тұрды, сонда екі рет өрістен өтеді, болды, оның жүрегі жазылып кетеді. 45 миллионның ешқандай, сонда 45 миллионды бүкіл Белоруссияның ғана өркен несін құяйын деп отыр ғой, сол қазақтың жерінде қалайын деп отыр. Сондай 15-100 адамды осы қалатын болса қаншама ақша түсетін екен, міне қарашы біздің істеп отқанымыз. Соны енді бастады, болса да осы әңгіме болғаннан кейін енді сол адамның жазылғанын неге көрсетпейді, ертең соны жазылғанымызды айтамын, мен өзім түсіріп шығарамын.
соны халықтың алдына шығарам. Құдай қаласа, олар қазір сол айтқанын жасап атыр, құсыл дәреттігін алып атыр, соны дайындап атыр. Енді он шақты күнге дайын болған кезде хабар келеді, қамшыдан өткіземіз, өрісін дұрыстаймыз, анау 45 миллионға ауыстыратын жүрегі қайтадан жұмыс істеп кетеді. Өрілдің. Міне, бұл қазаққа берген бақ емес пе? Бұны мен жасайын деп отқан жоқпын. Мұны мысалы Айболат сенің де қолыңнан келеді. Анаңды барын қосып отырған қазақтың кез келген текті мынау өзін сақтан еркектердің бәрінің қолынан келеді. Кез келген әйел анандай дәрежеге жете алады да міне. Міне бұл қазақтың Алланың берген бағы. Бізде ешқандай ауру емес, біз әлемді емдейтін мемлекетке айналар едік та. Әлемге шипа беретін, әлемге қуат беретін. Егер де мына елбасы мынау несінен бас тартып есін жиятын болса, берсін. Ар-ұят сақтан берсін анау кім? Әбіләзіз бар, қажыгелдіні бар, басқарсын халық деген үкімет дүниесінде. Бірақ руханият сол елбасының өзі басқарсын да. Біз сонда руханият арқылы біз әлемге неге танытпаймыз? Беделін сол Назарбаевтың беделін енді қазір неге руханият арқылы неге танытпаймыз? Осыған мүмкіндік бар да бізде. Біз әлемге қазір өзіміздің үстемдігімізді, ақылымызды айтатын кімде ақпарат болса, билік сонда болады. Қазіргі ақпараттың құдайлықтың десе, ол орыста да тұрған жоқ. Орыс қайта неғып отыр? Орыста қазақта тұр да. Бірақ сол ақпараттың көзін жауып отырған өзіміздің мынау ағайын, мына білімді қауып отырған, мынау өз бізді көріп отырған сендерсіңдер мінекей. Ар, ұятты былай қойғанның өзінде беріп жатқан, Құдайдан келіп жатқан нәрсенің өзіне сенуге жоқ, алуға жоқ. Енді қаза Абай мен Шәкәрім атамызды жақында тойлаймыз. Соның Абай атамыздың 78 сөзі мінезі жазған несін маған сандық түрде қазір осы зікірмен жаздырып жатыр. Бүгін мінекей 160-шы санға келіп жеттік. Бүкіл Абай атамызды қазір аштырып жатыр халыққа. Бірақ соған бірде бір ақын, бірде бір жазушы бір сөз айтқан жоқ мінекей. Ол айтылмай қалады. Сол сияқты Шәкәрім танушы біз төрт адам біз бар деді. Мен енді Шәкәрім адам зерттеп жатқан кезде төрт адам бізбен хабарласып тұрамыз деп Шәкәрім бір Семейден не шығарды, журнал шығарып жатты, соны әкеп беріп жатты. Сосын алдында мен Шәкәрім атам зерттеді, Шәкәрім атам өлеңіне қосылып 40-50-60 өлең жазып едім. Қазір Шәкәрім танысының бәрі жоғалып кетті. Иә, солар бір біріне айтпайды. Неге? Өйткені олар дұрыс танымағанын мен өлеңмен қосып жаздым да, үніне қосып. Соны аштық қазақ. Бірақ оны оқып мынауын қалай дейтін бірде бір не жоқ. Мына жазушылар 700-800 отыр ғой, бірде біреуі келіп, мұнан қалай жазды бұл, немен байланысты деп сұрау жоқ. Міне біздің қоғамның қазір қазірет осында тұр. Реинкарнация деген жоғалтты ғой, оның бәрі Құранда тұр да. Ей Раббым, мен екі өлтіріп, екі тірілдің, осыдан шығар жол бар ма дейсің дейді. Жені айтып тұр ғой енді, қазақта айтады, не мен сен екі туып бір қалғансың ба дейді. Сол сияқты Мұхаммед пайғамбарымыз деген анау тұрған Яссауи бабамыз әнекей. Өзі айтып кеткен, мені ұрпағым деп мені кеп өпті деген. Қилуетке түскен кезде. Міне осында осында бізде қазір сол әуелі әмбиелердің жалғасымыз ғой. Біз ешқайдан шығып жатқан жоқпыз. Сол ана Бекет атаның, Мәшкүр Жүсіп, ана отырған Қабанбай, осылардың бәрін жалғасымыз біз. Біз клетканың бөлшегіміз ғой. Сөйтіп отырып біз ата бабамызды, ана шыққан тегімізді соны дәріптеуге, соны құрметтеуге, сол жібін қайтадан жалғануға біз ерінеміз. Шетінжен ағылшынға, Қытайға осы азып жатырмыз, кетіп жатырмыз, тозып жатырмыз. Сонда да осы дүниеменен осы аман қалатын сияқты арбасып жатырмыз.